Баршаларыңызға ассалаумағалейкум. Ел басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев Қазақстанда болған жағдайға мемлекеттік төңкеріс жасау әрекеті деген баға берген болатын. Өз сөзінде президент былай дейді: Қазақстанда жыл басынан бергі оқиғалар жойқын жоспармен бір тізбектің дәнекеріне айналды. Олар ұзақ уақыт дайындалды. Деструктивті күштер Қазақстандағы жағдайды бұзуға бірнеше рет әрекет жасады. Бұл әрекеттердің жолы кесілді. Алматыда және Қазақстанның басқа қалаларында нағыз шайқастары болды. Алматыда шайқас түнгі сағат 2-ге дейін жалғасты. Алматы мен 9 облыс қарақшылар қолына өтті. Бұл мемлекеттік төңкеріс жасау әрекеті. Агрессивті шабуыл бір мезгілде 11 облыста болды. Бірақ негізгі соққы Алматыға бағытталды. Бұл ең маңызды көлік коммуникациялық тораптар шоғырланған елдің ең ірі қаласы және қаржы орталығы. Бұл қаланың құлауы бүкіл халық тығыз орналасқан оңтүстікті, содан кейін бүкіл елді басып алуға мүмкіндік ашады. Лаңкестер өздерінің байланыс құралдарын пайдаланған. Олар құқық қорғау органдарының киімін киген. Олар митингіге шығушы халықтың атын жамылған. Содырлар ұлттық қауіпсіздік шартты ұйымының бітімгершілік күштерінің келгенін біліп, Қазақстан президентінің резиденциясын басып алу жоспарынан бас тартты. Ұлттық қауіпсіздік шартты ұйымының дағдарыстық жағдайларға ден қою тиімділігін арттыруды ұсынамын. Қазақстанда бейбіт шерушілерге күш қолданды деген айыптаулар жалған ақпарат. Алматыдағы гиеналардың үлкен тобыры ағылды. Бұл Алматы трагедиясы ретінде тарихта қалады. Әскери бөлімдерге шабуыл жасау кезінде қарақшылар армия бақылау бекеттері қару-жарақ пен әскери техниканы иемденуге әрекеттенді. Алматыда басқа қалаларда нағыз шайқастар жүріп жатты. Мәселен, Алматыдағы ішкі істер департаменті ғимаратының төңірегіндегі ұрыс 2 түнге созылды. Полиция лаңкестік әрекеттермен күресті. Бір ғана Алматының өзінде 7 қару-жарақ дүкеніне шабуыл жасалды. Бұл жақсы дайындалған мамандардың, соның ішінде арнайы мылтықтары бар мергендердің шабуылдары болды. Лаңкестер әскери қызметшілер мен құқық қорғау органдарының киімін киіп, жеке байланыс құралдарын пайдаланған. Олар қарапайым халықтың атын жамылған, деді Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев мырза.